Каспий құбыр консорциумының Қазақстандығы аумағындағы тар жерлерді жою жобасы аяқталды. Енді жылдық қуаттылық 53,7 миллион тоннадан 72,5 миллион тоннаға дейін ұлғаяды. Энергетика министрі Алмасан Сатқалиев отандық мұнай экспортының басым бөлігі Ресей арқылы транзитпен тасымалданатынын айтты. Біздің ел қара алтынын сатуды үздіксіз қамтамасыз етуге мүдделі. Жоспарлы мұнай өндіру 90,5 миллион тонна болса, былтыр оның 56,6 миллион тоннасы Каспий құбыры арқылы тасымалданған. Теңіз және Қашаған кен орындарында өндіру көлемі артады. Демек, Каспий құбыр консорциумын одан әрі кеңейту маңызды, дейді министр.